әлемде COVID-19 пандемиясы соңына жақындады бұлай деп гамалея атындағы эпидемиология және микробиология ғылыми орталығының бас ғылыми қызметкері вирусолық анатолий альштейн болжап отыр профессордың мәлімдеуінше бұдан кейін коронавирус пандемиясы болмайды және науқастар қатары ақырында базая береді бірақ сырқаттану өлім жеттім жойылмайды екен енді тек дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының пандемияны тоқтату туралы шешім шығаруы қалды дейді адамзатта вирусты тежейтін ұжымдық иммунитет қалыптасты дей аламыз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы пандемия аяқталды деп хабарласа болды бұл аурудың төмендеуіне және толқындардың тоқтауына ықпал етеді індет жоғалып кетпейді бірақ қарқыны бәсеңдейді елімізде де эпидахуал жақсарып науқастар қатар айтарлықтай азайып келеді соңғы тәулікте барлығы екі адам вирусқа шалдығыпты соның ішінде бұған дейін көш бастап келген алматы қаласында да жұғу дерек азайды кеше мегаполисте 80 адамның сырқаттанғаны белгілі болды ал бүгін барлық өңір жасыл аймаққа өтті осыған дейін осыған байланысты елімізде бір қатар шектеулер жеңілдей бастады науқаспен байланыста болған бірақ ауру белгісі жоқ азаматтар оқшауланбайды сонымен қатар мектептерде вирус жұқтырған балалар аз болса сынып карантинге жабылмайды